Ассаламу алейкум, Юахырым телекалында хаберлер жанлы яйында, студияда Муслим Умеров болуна. Русия елчілігі өгінде активистлер Қырымдан ғайпылғанларының ішлеріні тақиқ етмеге чағырдылар. Керіч көпірге санкциялар. Авропа бірлігі ұғықсыз құручылық себебінден месулетлеріні жазалай. Сияси мобюс Владимир Балух әсіне келмей, екімлер оны мұстақылча нефес алмасына азырлай. 2671 инсан соңки күн ішінде COVID-19-ға яқаланды. Бұақта Украина сағлық сақлав назиры Максим Степанов хабер етті. Ең чоқ әдетілген вилетлерден Харьков, Одесса, Тернопіль, Волынск бар, шерлерден есе Киевдір. Умумен пандемия башындан Украинада 200 бин хаста қайдетілді, 3996 кіші әляк олды. Все, що стосується транспорту, з точки зору епідеміології і розповсюдження коронавірусної хвороби, це є одним із таких головних ризиків, саме проїзд в міському транспорті, взагалі в транспорті, тому що в такому замкнутому просторі знаходиться велика кількість людей. Виходячи з цього, були і розроблені правила. Правила дуже прості. Кількість людей, які їздять в громадському транспорті, повинна бути не більше, ніж кількість місць, визначених відповідними документами на цих сидячих місць. Ці правила загальні, вони діють на території всієї країни, вони не змінюються, не змінювалися і не плануються змінюватися. Соңки 24 саат içinde Қырымда коронавирусқа 82 адам яқаланды, бұақта ишғалжы акимиет хабереті. Пандемия башындан ишғалетілген ярымадада 4387 инсан COVID-19-нен хасталанды. Ишғалетілген Ақярда бүгінге же 23 инсан хасталанды, 59 инсан өлді. Ақярда есе 907 хаста 25 кіші өлді. Пандемия башындан ишғалетілген Ақярда 969 шақыз хасталанды, 27 инсан әляк олды. Ишғал етілген Артекте халқара лагерь юлбашчысыны Нина Лазареваны жазаламаға істейлер бұақта Новая газета нешірі білдіре. Қырымның ишғалжы тағықат комитеті Лазареваны уйдырылған малюмат тарқатылмасының қабатлай махкеме она 300 бин рублей, яғни 108 бин гривна миқдарында жаза бере біле. Оның малюматына көре сентябрь айындан башла пандаки мектепте 20-ден зеді оча COVID-ке хасталанды, ләкин муесесіне қаппатмадылар, малюматны есе сақлайдылар. Екі күн ішінде 128 шекет еланылды. Ишғалетілген Ахмеджит сакинлері су вилетаминаты ве сувның берілігі феналашқаны ақында шекет етелер. Бұл ақта шердің Ишғалжы баш елбашчысы Елена Проценко хаберетті. Қатырлатам Ахмеджит ве Бақчысарай районларында сув берілме сынырлавларының 3-ші басамақны көрсеттілер. Ишғалетілген Ахмеджит шердің ярысы сувны тек саба ве ақшам 3 саат девамында ала. За период с 25 по 27 сентября в единую дежурную диспетчерскую службу города Симферополя поступило 128 обращений по водоснабжению. Они касались несоблюдения графика подачи воды, отсутствия воды, аварийных работ, подвоза воды, слабого напора воды из крана. ФСБ адвокат Алексей Ладинге қорчаланған Айдер Кадыровның ішке изатлар бермеге яссақ етті. Адвокат тақатшының әрекетлерге шекетлеріні йоллады, ләкин махкеме ФСБ-жінің тарафына алып изатларының ясағыны таздықлады. Ижәлжілер қырымтарларыны оларға Сүрие женкіне кеткен қомшысы ақында аксіне малюмат бермегенді қабатлай, Ладин қарарыны махкемеде апелляция или денештірмеге істей. Следователь приобщил толстую пачку скриншотов, распечатки из моего аккаунта в социальной сети Facebook, где я, собственно, комментировал незаконные действия следователя в отношении Айдера Кадырова. Ну, видимо, следователю ФСБ не нравится, когда я говорю то, что происходит.
Причем подписку о неразглашении следователь, в том числе следователь и прокурор, мотивировали якобы защитой прав Айдера Кадырова, что само по себе довольно смешно. Хайдарвин акциясы лекере япылды. Киев шерінде Русия Федерациясының элчиханесі янында Кения өткерілді. 2014 сенеден башлап işgal Қырымда 44 инсан қырсызланылды. Файлер веуғу құруйчылар ай элчихане янында келе ғайып Қырым сакинлерінің тақиқ етмелеріні талап ете. Акция насыл кечкенні келіңіз берабер бақайық. Це вже 50-й раз, коли ми сюди приходимо. Однак за цей час розслідування практично стоїть на місці. Біля посольства Російської Федерації в Києві зібралися активісти громадської організації «Кримсос», аби нагадати про зниклих безвісті в окупованому Криму. На акцію ДРВІН прийшов колишній політв'язень Кремля Ісмаїл Рамазанов. Каже, завжди підтримує активістів організації подібних заходів. Переконаний, що про незаконні зникнення пам'ятали, треба завжди про це нагадувати. Щомісячна акція «Кримсос», вона надважлива як для мене, як для політв'язня, як для людини, яка пережила і викрадення, і потім і арешт. Важливо, що про хлопців не забували. Євген Ярошенко, аналітик громадської організації «Кримсос», розповідає про важливість проведення акції ДРВІН. Ця акція – це своєрідний ключ моральної підтримки родинам тих, хто став жертвами цього жахливого злочину. Координаторка громадської організації «Кримсос» Ольга Куришко каже, акцію проводять щомісячно з початку 2016 року. Саме тоді сталося перше насильницьке зникнення в окупованому Криму. Це 50-та акція, і ми вирішили зробити такий невеличкий ювілей. І готуючись до цієї акції, скучили вже за перформансами і зробили просто підборку фотографій про наші колишні попередні акції, про той шлях, який ми пройшли від початку до цього моменту. Як зазначає Ольга Куришко, за весь час проведення акцій ніяких змін у справах зниклих не відбулося. Ці 15 осіб так і не знайдені, слідство по ним не ведеться, ці справи усі призупинені. З моменту зникнення Ервіна Ібрагімова минуло 4 роки. Чоловік зник вночі 24 травня 2016 року в окупованому Криму. Тоді окупаційні силовики зупинили авто Ервіна Ібрагімова неподалік окупованого Бахчисараю, помістили його до мікроавтобуса та повезли у бік Бахчисарайського водосховища. Викрадення Ервіна зафіксувала камера відеоспостереження. Біля посольства Російської Федерації відбулася 50-та акція ДРВІН в рамках кампанії «Fine and Free» під назвою «Історія акцій Кримсос». До активістів ніхто не вийшов, ворота посольства закриті. Ірина Сорока, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим. Сиямбус Владимир Балух алядай снекельми. Экимлер оны мустақилжа нефес алмасына азырлай. Бу ақта осы Facebook сайфесінде Европа бірдемлігі фракциясының елбасшысы халық депутаты Ирина Геращенко білдіре, хаста стабиль алда феналашмай снекельми мустақилжа нефес алмасына азырланмақта еза Геращенко. Қаталатмалы ки Владимир Балух сентябрьдің 8-інде көтіклешкен алда тапылды. Экимлер оны тібби юқламасына кетіріп суни ақ жегер вентиляция жиһазына бағладылар. Авропа бірлігінің элчилері Керчь көпірінің құрылышы себебінден санкциялар кірсетті. Бұл ақта өз твиттерінде Радио Свобода мұхбирі Рикард Йозвек yazған. Авропа бірлігі элчилері Керчь көпірі құрылышында месулетлі олған 4 шіркетке қаршы санкциялар чықардылар. Қарар ресми шекілде ең аз бұл афтаның сонына қадар берілежектір. Қадырлатмақ керек ки Краснодар вилетінден Қырымға кеткен Санкидерсін Керчь көпірінің құрылышы 2016 сенесі башланылды. Украинадан разылық алынмады. Ишгалжилердің бірінші трені кечкен сене йоланылды. 2018 сенесі Авропа бірлігі құрылышында месулетлі олған 6 Русия шіркетке қаршы санкциялар кірсетілген еді. 620 граммлық алтын күлчесі ишгалжилер тарафындан мемури кечетінде тапылды. Бұл ақта ишгалжилерінің кечуф ноқтасының инспекторы Ирина Хвостенко білдіре. Олар берген мәлімет. Каждый 20 граммов веса. Серийный номер. Олар берілген мәліматларға көре алтын күлчелері весиқасыз тапылды. Номер 203834 020483
02-03-78. Бұл бізім соңки хаберімізді крайме .суспильны.медиа сайтымызда да терен тәфсилатлы малюматларымыз бар. Сағлықнен қалыңыз.